Сәлем достар, менің атым Еркебұлан және бүгін біз менің жақсы жаңалығым и жаман жаңалығым бар. Жаманнан бастайын. Карталар сезоны аяқталды. Бүгін ақырғы сериал. Серия деген, сериал деген, енді сериал көре бер. Ал жақсы жаңалығым есе, біз бұл видеоны ұзаққа созуға тырысатын боламыз. И және менімен бірге Азиз Бек. Сәлем достар. Достар, бүгін біз о жерде выживание ойнауымыз керек. Кейін мына түрлі планеталар, рудадан ба, бір бәледен, бәрін бірінші болып бізге ағаш кесіп алу керек әдеттегідей. Не болса ем, қандай не ойнасақ һәм, выживанияда ағашты кесіп алуымыз шарт. Жарайды достар, әке бияққа верстак. Ей, бұл верстак істедің бе айтпақшы? Енді Давай верстак істеші. Доска емес, не, мына жерде неге түтін шығады? Қашса мен көрейін. Мына жерді бұзып көрейінші. Ой, бұла мынаны қара. Неме? Сиыр тұр мына жерде. Спаунер ғой мынау. Е, кровать істеп алайық, мына. Өлтір мынаның бәрін. Қылыш бар, менде қылыш бар. Өлтір. Өлтір мына ет, мына ет, мына шерсть алдым бітті. Маған берші. Мә, қараңғы болып кетті ғой уже. Факел бар ғой бізде. Тоқта, мен ден қылайыншы. Так, мынаны бүйтеміз. Я, өлді. Өлді. Жатам, өлтіріп алсың ба? Иә. Мына жерде не түтін шығып жатты десем осы екен да. Да, сиырды өлтір, бізге еті керек. Мен сиырды өлтірмей, ұшыр жері бар. Ұшырма керек қой. О, курочка жек па? Жоқ, курочка жек емес екен. Давай. А так, мына қойдың бәрін өлтір. Бізге шерсть керек. Кроватқа. Е, басқа планеталарға барамыз ба? Давай. Е, мына, Мә, так, мыналарды алып ал. Давай таста. Қоңыр шерсті қақта алдың? Ой, бо, көп нәрсе бар екен. А? Так, маған ауқат керек еді. Давай, е. Мен ана ютубта көргем да. Осындай ойнап жатыр ғой. Құлап түскен емес па? Сол нәрселер сохранить қылмаған ғой. Так, е, мына қайсыға барамыз? Ауылға барайық па? Ана жерде ауыл тұр екен, бірақ. Қай жерде? Ана жақта. Давай. Е, бізге, да, ана жаққа барайық бірінші. Ана бітті, генератор булыжник істейік та. Неме ол? Да, генератор булыжник. Білмейсің бе не? Маған андай пространство керек ше. Жер керек, жер. Ашық жер керек. Давай. Жер бар ма мына жерде? Так, міне, міне, мына жер болады. Так, тыныш. Қасан, генератор булыжник істеуді. Қасан, істеуді үйретем. Так, мына жерге сұққылар еді. Так, мына жерге 2 метр қыласың. Так, қазір лаваны құямын бұяққа. Әне. Қазір мына бұзсам су шығады. А, тайыр. Түсінбедім. А, міне, міне, істесе болды емес па? Тоқта. Так, менде енді бір булыжник болды. И? Өтіп жатыр, өтіп жатыр екен. Қой өліп қалды. Үсті бақ істей берейінші, не қыпты. Так, бізге көп булыжник керек. Басқа жерге өту үшін, басқа планеталарға. Оп, сен ала берші, мен киркамды берем. Кирканы лаваға түсіріп қойма. Да, мен істей берем. Так, так, бүйтеміз де, өйтіп кете береміз. Тауық кетіп қалды ма? Тауық кетіп қалыпты. Так, мұзды, мына мұзды қойып қояйын. Так. Ай, ата, ана жерде өрмекшілер бар екен. Так, давайте бүйтіп, да, істеп аласың ба? Сен. Да, қанша булыжник болды? 5. Так, достар, мен нәрсем бәрі жоғалып қалды. Менде бар, сохранить қылсаң болды. Қазір сохранить қыламын. Ой, мен өліп қалғанда ма? Е, мен таба алмадым, не қылайын енді? Ол сохранить инвентарь қылдым, кеттік. Кеттік. Мә, енді қолмен ұрысуға тура келеді. Қан нәрселердің бәрі. Так, мен жүгіремін да. 1, Дай. 2, сен отвлекай, сен отвлекать қы. Так, қан қылыш. Қылыш таба алмай атым. Я, мына кішкентайлар жаман ғой, спаунерді бұз. Спаунерді бұз. Менде кирка жоқ. Бұза берсе қолмен. Өліп қалдық. Нәрселерді алып үлгердің бе? Мен бітті. Әкеш бұяққа сүтті. Мен жоқ кезімде сүт істеген сенің. Темір шелек. Тағы кеттік, нәрселерді алып алуымыз керек. Бұл біздің нәрселеріміз. Кейін біз оны ешкімге бермейміз. Абайла, абайла, қылышты тауып алу керек бірінші очередь. Қылыш, қылышым қаны? Қылышым қаны, таба алмай жатырмын ғой. Мә, бұзайыншы мынаны, бұзайын, бұзайын, бұз, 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 бұз. Ай. Мә, зомбидің бәрін өлтірейікші. Мен кеттім. Герой десе. Бірінші сохранить инвентарь қылып алу керек еді. Мә, еріп жатыр мынау. Мен мынаны андай қылып. Да, сен ұрып тұр. Мен бұзайын. Ай, өлдің бе не? Мә, мыналар. Мен тоқта, мен андай істемесем болмайды. Мә, тоқта. Ес жетеді екен. Так. Міне, мен кожаный андай киіп алдым. Кеттік. Хотя защищать қылады ғой мені, защищать. Защищать қылады ма, бір бір дейді ғой. Так, қамен нәрселері, мә, қылышымыз түсіп кеткен сияқты ғой. Тоқта, мен төбеге шығып алдым. А, мен шығып кеттім. Енді мен өлтіре алмайды. Мә, маған бірақ шүпәлі көрінбей жатыр. Қазаңшы. Бопты, жылауық. Ой, енді нормальный болды. Басында қылу керек еді сөйтіп. Так, достар, мінекей біз даярланып алдық. Барлық нәрсеге ағашты өсірдік. Алға енді. Мен 2 метр шығып алайын. Так, давай. Бұзып таста. Бұзып таста. Молодец, Эстер, кеттік. Yes! Бірінші планетадан өттік. Енді басқасына баруымыз керек. Енді қайтып қайтамыз енді жолға. Өле саламыз. Тупой. Бәрін Ай, ай, ай. сақтаймын. Ай, давай, давай, давай. Пасты бітті, зомби қалып Мен оны құртамын. кетті ғой. Аа. Так, болды, тірілдік. Енді қаяққа барамыз? Е, ана ведьманың үйіне барамыз, кеттік. Ана ведьманың үйіне. Е, бірақ ана жаққа түсуіміз керек қой. А? Е, давай, көп жер алып, тоқта. Мен өзіме лопата істеп алайын. Қайсы ведьманың? Ана ведьманың үйін көрмейсің бе, болотода тұратын. Так, мен өзіме көп көп жер алып алайын. И, тоқта, лава кетіп қалды. Абайлаңдар. Менде зат. Не қылайын земля болса? Маған мен кирка Киркаң бар, бермеймін. Ойбай, жерде не бәлелер шығып жатыр? Ассалаумағалейкум. Давай, кеттік. Бұл мен бұл видео ұзаққа созылады деп айтты, мен созылуым шарт, сөзінде тұрамын мен әрдайым. Завод қандай завод та? Не деп отырсың? Қайсы завод? Давай, о, андай генератор ғой, генератор. Достар, көшеде андай біз ойнап отқанда қазір дауыстар шығып жатқан болса, кешірім сұраймыз. Біз өз көшеде түсіріп жатыр едік видеоны, сол себепті басқа звуктар шығып кетсе, енді сондай. Так. Бұл жерде біздің видеоны көріп отырған көп бір балдар ма, білмеймін. Төбеге шығайық. Біз төбеге шығуымыз керек па? Азиз, қансың? Бұл Мен булыжник істеп алдым. Е, бұл жеңге сенің жерді алшы. Көп жер керек бізге. Тек, ведьманың үйінде ведьма күтеді бізді. Так, достар, мінекей жұмысқа енді Азиз кірісті, мен арқасынан жүремін. Құлап түссе, құлап түссін. Так, достар, біз ведьманың үйіне келдік. Қазір өлтіреміз. Үйінде болса, е, мына түсінбедім. Маған бір қылыш бері. Так, достар, бізге ведьма. Ведьма қаны көрмей жатырмын мен. Міне, пас. А, таптым, таптым. Итер жер, итер жер, өлтір, өлтір. Е, міне, сен мені өлтіріп жатрсың. Өлді ма? Өлді. Тупой, өліп қалдың ба? Йо, мен қазір өлем. Так, өлді. Жарайды, достар, осымен видеом аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңдар. Және подписаться мен комментарияда жазып, колокольчикті басу естеріңнен шықпасын.